Израильдің әскери күштері Сирия астанасына әуеден соққы жасады. Бұл туралы таяу шығыстағы ақпарат құралдары жариялады. Ақпаратқа сенсек, олар Дамаскының бір қатар маңызды нысанын шабуылдаған. Сирия өз кезегінде ракетаға қарсы жүйесін іске қосып, бірнешеуін жойып жіберген. Израиль әскері мұны жоққа шығармады. Ал ондағы көздегені Хизболла тобы мен Иранның әскери кеңесшілерін жою екен. Қытайдың орталық банкінің департамент басшысы паралған үшін 16 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Сайхин агенттігінің мәліметінше оған пара алды және мемлекеттік құпияны жариялады деген айып тағылған. Сунь Гофен 2022 жылдың мамырына дейін Қытайдың халық банкінің ақша кредиттік саясат жөніндегі департамент басшысы қызметін атқарған. Сот ісі бойынша ол қызметтік бабын пайдаланып, орталық банк туралы құпия деректі 21 миллион юань немесе 3 миллион долларға сатқан. Сонымен қатар Шанхай биржасында тіркелген компаниялардың жоспарлары жайлы алдын ала біліп, акцияларын саудалап отырған. Батыс Ресейдің бұғатталған активтерінен 300 миллиард доллар тәркілеуді жоспарлап отыр. Financial газетінің жазуынша, Ұлыбритания, Жапония, Канада дайындық жұмыстарын бастауды ұсынды. Себебі келер жылдың 24 ақпанында өтетін G7 саммитінде нақты қадамдарды жариялауды жоспарлап отыр. Ол кезде Ресейдің Украинаға соғыс ашқанына 2 жыл толады. Ал биылғы саммит кезінде ақш талқыға арналған құжат таратып, оны Ресей агрессиясын тоқтатуға бағытталған қарсы шара деп атаған. Мұнымен қоса Байденнің әкімшілігі Ресейдің активтерін Конгресстің Украинаға бөлуден бас тартқан қаражатының орнына жұмсауды көздеп отырған көрінеді. Дегенмен батыс елдері Ресей тарапынан қандай да жауапты агрессиялық әрекет бола ма деп қауіптенгендіктен, бұл процесті барынша халықаралық құқық пен заңға негіздеп өткізуді қалап отыр. Россельхознадзор ақштан Ресей Федерациясы аумағы арқылы Қазақстанға құс өнімдерінің транзитіне шектеу енгізуге дайындалып жатыр. Былтыр мұндай өнім көлемі 23 мың тонна болса, биыл 15 мың тоннаға да жетпейді. Шектеу енгізу қажеттілігі Ресей мен Қазақстан аумақтарын жоғары патогенді құс тұмауынан қорғауға байланысты туындады. Қазіргі уақытта ақшта құс тұмауы бойынша жағдай тұрақсыз. Онда аурудың 290-нан астам жағдайы тіркелген. Ал Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің баспасөз хатшысы Ресей тарапынан бұған қатысты ресми ақпараттың түсіп түспегенін мәлімдеді. Оның айтуынша, құс тұмауына байланысты ақштың 19 штатында шектеу бар. Қазақстан келесі жылы ресейлік дизель импортын азайтуды жоспарлап отыр. Мәселе Ресей Федерациясы мен үкімет аралық келісім аясында басшы сатып алынатын шикізат туралы. Бұл жөнінде Рейтер агенттігіне Қазақстан энергетика министрлігі хабарлаған. Тасымалдың тең жартысы қысқарады. Егер былтыр Қазақстан 850 мың тонна сатып алса, келесі жылы тек 450 мың тонна ғана алуды жоспарлап отыр. Ал бензин мен авиакеросинді жеткізу көлемі өзгермейді. Каспий құбыр консорциумының теңіз Новороссийск құбырымен мұнай тасымалдау бірнеше күнге тоқтатылды. Кеше мұнайды тиеу жөнелту қайта жалғасты. Бұған қолайсыз ауа райы себеп болды. 22 және 26 желтоқсан аралығында Қара теңізде қатты желдің салдарынан толқын көтерілген. Сол күндері жалпы дедвейтті 218 мың тонна болатын екі танкер жөнелтілген. Қазір Каспий құбыр консорциумының мұнай құбыры желісі штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Көлік министрлігі Астана Алматы бағытындағы тасжолды реконструкциялау жұмысы 2024 жылдың соңына дейін толығымен аяқталатынын мәлімдеді. Бұл автожол оңтүстік өңірді Қазақстанның орталығымен байланыстыратын негізгі бағыт. Аталған дәлізді қалпына келтіру барысында 4 жолақты қозғалысы бар 946 шақырым жол жөнделмек. Орталық оңтүстік дәлізі Қарағанды Балқаш, Балқаш Бұрылбайтал, Бұрылбайтал Күрті сынды негізгі 3 учаскеге бөлінген. Қазіргі таңда ұзындығы 363 шақырым болатын Қарағанды Балқаш учаскесі бойынша жол толығымен қолданысқа берілді. Жалпы ұзындығы 288 шақырым болатын Балқаш Бұрылбайтал сегментінің 127 шақырымында биыл жұмыстар толық көлемде аяқталып пайдалануға берілді. Шығыс Қазақстан мен Абай облысында 4 аудан құрылды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев осындай жарлыққа қол қойды. Енді шығыста үлкен Нарын, Марқакөл аудандары бар. Бұған дейін екеуі де ауыл санатында еді. Ал Абай облысында Мақаншы, Жаңасемей аудандар пайда болды. Жаңасемейдің құрамына Абралы, Айнабұлақ, Ақбұлақ, Алғабас, Ертіс, Новобаженово, Озерка, Приречный, Жиеналы, Достық, Қараөлең, Көкентау ауылдық округтері мен Шүлбі, Шаған кенттері кіреді. Бұған дейін бұл елді мекендер Семейге қараған. Жарлық 2024 жылдың 1 қаңтарынан қолданысқа енгізіледі.
Қазақстандықтарға жылжымайтын мүлікке қатысты өзгерістер туралы хабарлама келе бастайды. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы ел тұрғындарын жылжымайтын мүлікке қатысты құқықтарды тіркеу, өзгерту және тоқтату туралы хабардар ету үшін цифрлық сервис әзірледі. Мүлікке қатысты жүргізілген барлық операцияны ЕГОВ порталындағы жеке кабинеттегі жылжымайтын мүлік бөлімінен қарауға болады. Азаматтар мемлекеттік құқықтық кадастрда олардың жылжымайтын мүліктеріне қатысты барлық іс-әрекеттерді көре алады. Ескертулер, хабарлама және ЕГОВ кезет жіберетін пуш хабарламалар арқылы таратылады. Жаңашылдық жылжымайтын мүлік кадастрын цифрландыру аясында жүзеге асырылып отыр. Абай облысында психикалық дертке шалдыққан 80 адам көлік жүргізіп келген. Мұндай фактіні облыс прокуратурасы жол қозғалысы қауіпсіздігі саласында талдау жүргізгенде анықтаған. Ведомство мәліметінше аталған фактіні медициналық қорытынды растапты. Мұндай заң бұзушылық сот шешім арқылы азаматтық жүргізу заңнамасында белгіленген тәртіппен жүзеге асырылады. Прокурорлық қадағалау актілері бойынша оның 50-і жүргізуші куәлігінен айырылды. Қалғандары бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биыл Қазақстанда қылмыс деңгейі 12%-ға төмендеді. Елімізде қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін 1,2 миллионнан астам бейне камера орнатылған. Олардың көмегімен полицейлер 9,2 мың қылмыстың бетін ашып, 512 мың әкімшілік құқық бұзушылықтың жолын кесті. Биыл тұрмыстық зорлық-зомбылықпен күрес механизмдері де күшейтілді. Яғни 1 шілдеден бастап полиция арызданудан анықтау сипатына көшеді. Бұл жәбірленушінің арызынсыз тиісті істерді қозғауға мүмкіндік береді. Егер бұрын жәбірленушілердің 60% арызданудан бас тартып, өтініш қараусыз қалған болса, қазір 94% жағдайда тұрмыстық зорлық-зомбылық жасағандар жауапқа тартылады. Нәтижесінде тұрмыстық зорлық-зомбылық жасаған үшін жауапкершілікке тартылғандар саны 3 есеге өсті. 2023 жылы қарашаның 20-сына дейін 1903 бала Қазақстан ішінде тегін саяхаттаған. Оған мемлекеттен 85 миллион теңге бөлінді. Балалардың ең көп барған бағыттары Алакөл, Алматы, Маңғыстау өңірлері. Биыл туризм саласында 85 инфрақұрылымдық жоба жүзеге асырылды. Оған 442,3 миллиард теңге жұмсалды. Мемлекет есебінен 16 жеке инвестициялар тарту арқылы 9 визит орталығы салынды. 38 глэмпинг орталығы құрылды. Kids Go Free жобасының арқасында ішкі туризм артқан. Биыл Guides Kazakhstan Travel сайтында білім алып, гид ретінде тіркелуге де мүмкіндік туды. E-Guides бірыңғай әдістемелік базасы гидтер мен экскурсия жүргізушілерін табуға, олардың қызметін бағалауға мүмкіндік береді. Ішкі туризм онлайн академиясында 77 модуль бойынша 17 курс сабақ өткізілді. 40 тренер оқытатын онлайн академия еліміздегі экскурсия жүргізушілер мен гид мамандарын даярлаудың мықты мектебі.